Антқа берік болу арлы азаматтың әрекеті. Ендеше қайсар ұлы өсіріп батырын бағалай білген қазақ елі. Армысыздар, арнада ел қорғаны. Әскер өміріндегі ғаламат оқиға армия ойындары аяқталды. 12-ден астам алпауыт мемлекеттің қорғаныс қабілеті айшықталар байрақты додада қазақ жауынгерлері әлем әскеріне азуын байқатса, өздерінің мықты кендіктерін кезектірет дәлелдей алды. Тек өз елінде ғана намысты қолдан бермей ғана қойған жоқ, өзгенің жерінде де жеңіс тұғырынан көрінді. Қайсар ұлдардың қарымды қабілетін назарларыңызға ұсынамыз. Команда к отработке норматива приступить. Отобрали хороших ребят для показа и защиты наших вооруженных сил на этом конкурсе. Біз осы жарыста біздің қарулы күштерімізді көрсету және қорғау үшін жігерлі жігіттерді таңдадық. Жеке құрам өте жақсы дайындалып, рухы өте жоғары. ...24 сайыс түрінен өткен әскери ойынның бірнеше түрі біздің елде өтсе. Жамбыл жерінде, яғни 40-шы Отар әскери базасында 12 мемлекеттен келген 18 команда өзара бақ сынасып, тәжірибе алмасты. Олар Әзербайжан, Белоруссия, Венесуэла, Зимбабве, Иран, Қытай, Қазақстан, Қырғызстан, Ресей, Тәжікстан, Өзбекстан мен Сирия. 1 тамыздан бастау алған әлемдік ауқымдағы шарада Мәтібұлақ полигонында сұңқарды аңға салу, артиллерия отының шеберлері, пилотсыз ұшу аппараттарының жарыстары және сенімді тәсіл әскери байланысшылар байқау түрінен кіл мықтылар сараланды. 3 кезеңде де біздің сарбаздар үздіктер сапынан көрініп, 1 орынды иемденді. Восемнадцатого июня нам была поставлена задача подготовить команду мастер-оружейник и участник в международных соревнованиях Российской Федерации, город Пенза. 18-ші маусымда бізге берілген тапсырма жауынгерлер тобын дайындау және Ресей Федерациясының Пенза қаласында халықаралық жарыстарға қатысу болатын. Біздің ұжым қалай болғанда да жеңіске ұмтылды. 16-ші, 17-ші жылдарымен салыстыра келе топтың кемшілігін ескеріп, аз уақытта түзеп, Айша Бибі ұрыс даласында дайын техника мен сарбастар жаттықтырылды. Маусым айының 40 градус ыстықтығына байланысты дайындықты таңертең ерте бастап, күндіз сарбаздарды тынықтырып, кешке жаттығуды қайта өрбіттік. Уақыт тапшылығына қарай үнемі жауынгерлік дайындықпен айналысып, дене шынықтырдық. Дайындық барысында кедергі болған жоқ, барлығы ұқсас жағдайлар. Биыл енгізілген жаңашылдық ол D-30 тапаншасы және ZU-232 қаруының көліксіз тасымалдануы. Барлық стандартты біз жақсы орындадық. Ресейдің Пенза қаласына келіп, 6 командамен жарысқа түстік. Олар Ресей, Қытай, Өзбекстан, Иран, Армения. 3 жыл жаттығу барысында барлығын танып, аман саулығымызды сұрасып, әңгіме дүкен құрып, дайындыққа көштік. Дайындық бір апта жалғасып, 1-ші кезеңінде қарсыластардың күш жігерлерін бақылап, қорытынды шығардық. И приступили к подготовке. Подготовка была неделя, и начались соревнования.
Находимся на территории учебного центра Корла Китайской Народной Республики. Біз дәл қазіргі уақытта Қытай Халық Республикасының аумағындағы Корлов дайындық алаңындамыз. Жоспар бойынша техникамен қамтамасыз етіліп, жаттығуға көштік. Қытайлықтар бізге екі күнге жауынгерлік көлікті жүргізуге, бір күнге қару-жарақтармен қамтамасыз етті. Команда тез бейімделіп, моральдық және психологиялық жағы өте жақсы. Енді өзіміздің профессионалдық дағдымызды көрсетіп, еліміздің Қазақстан Республикасының намысын қорғауға дайынбыз. Армия ойындары барысында әлемнің түрлі елінен келген әскерилер оқу полигондарында өздерінің дайындықтарын көрсетеді. Армия халықаралық ойындары бұл тек нысананы атудағы дәлділік, түрлі қаруды қолдану шеберлігі мен үлгілі спорттық дайындық және төзімділік қана емес, сонымен қатар тәжірибе алмасудың бірден бір тәсілі. Біздің ұранымыз жеңіс сөзі біз айтамыз. Алға Қазақстан! Наш жеңіс! Победный слава за нами! Вперед, Қазақстан! Осы жарысқа 23 мемлекет қатысып отыр. Сол мемлекеттердің арасында бізге басты қарсылас Ресей командасы және де Қытай командасы деп білеміз. Осы жарысқа үлкен дайындықпен келдік. Біздің мақсатымыз бірінші орын алу. Жалпы мұндай командалардың бәрі жақсы дайындықпен келген. В этом году, значит, все прошло на высоком уровне, Все расчеты показали высочайшие результаты, высочайший класс. Биыл барлығы жоғары деңгейде өтті. Дайындық жоғары деңгейде өтіп, мықты нәтиже шығардық. Басқа мемлекет қатысушылары да біздің мықтылығымызды мойындап, осы жылы үздік шықтық. Қорытынды ойында табан тірескен Ресей Федерациясынан бір саты төмен болдық. Үш жылдық дайындығымыз бос кетпей, екінші орынға лайық болдық. Еңбекпен келген маңдай термен жаттығулардың шыдамдылықтың арқасында женіске жеттік. Жыл санап ерлік пен жігер мықтап сыналатын сайыстың мәртебесі артып келеді. Олай деуімізге қатысушылармен қызығушылық танытқан әлем елдерінің қатары көбейгендігін айтуға болады. Осымен бірнеше жыл дәстүрлі түрде өтіп келе жатқан байрақты бәсекенің ауқымы кеңейіп, бастысы мықты іс тәжірибе алмасу алаңына айналды. Халықаралық әскери ойындарына авиадар сайысына 2018 жылы қатысу үшін келіп тұрмыз. Біз Рязан қаласына 3 Су-30 СМ ұшақтарымен Рязан қаласына жетеміз. Арменияда жауынгерлік достастық сайысына қатысқан Қазақстан құрамасы да жарап, жеңіс мінберінен көрінсе қарсыластарының алдын орады. 4 адамнан тұратын топтық бәсекеге қатысқандардың екеуі оңтүстік өңір қолбасшылығының жауынгері. Ал мына сардарлардың сайысқа қатысу ойын басталуына небәрі санаулы күндер қалғанда шешіліп, аз ғана дайындыққа қарамастан жігіттер намысқа тырысып, жүлделі екінші орынды қанжығаға байлап, күні кеше өңірге оралды. Үш айға жуық ұрыс даласында жүрген әскерилерді қаруластары мен туған-туыстар әуежайдан қуанышпен қарсы алды. Ал қызметтестері құттықтап, лайықты құрмет көрсетті. Қойылған қандай да бұйрық болмасын орындауға әзірміз. Қазақстанның қарулы күштерінің абыройын асқақтату біз үшін бірінші орында тұрған міндет.
Сол үшін, отан үшін, бұл жалпы біздің команданың жеңісі емес, бұл бүкіл қазақтың жеңісі деп ойлаймыз. Қазақстанның қарулы күштері күшейгені ол біздің отбасымыздың, отанымыздың тыныштығы. Сол үшін біз өзіміздің шеберлігімізді асқақтатып шыңдай береміз. Отделение 8 адам қатыстық, 8 адамда ол отделение бойынша жарыста, бөлімше бойынша жарыста 3-ші орын алдық. 31 күні жарыс болды. ЗУ-23 қаруынан ол жерде 3 адам болды. 3 адам қатысты. Ол жарыс өте қиын болды. Қаншама тер, қаншама еңбек, қаншама қиындықтар соның бәріне төзді. Біздің әскери қызметшілер, біздің қазақтың сарбаздары өте мықты, мықтылығын дәлелдеді. Ойын өте қиын болды, талас болды. Нөл бірде 731 әскери бөлімнен құралған құрама топтың қару-жарақ шебер сайысына қатысуы 3-ші жыл. Нәтиже жаман емес. Өткен жылы қола жүлдені місе тұтса, бил Ресейден кейінгі күміс талқымдады. Құрыш білекті сардарлар жеңіп қана қойған жоқ. Шеберліктің озық үлгісін көрсетіп, ірі державалар мен мықты деген мемлекеттерді таңдай қақтырды. Жеке құрамның моральдық психологиялық жағдайы өте жоғары. Дайындық жақсы деңгейде өтті, бұйыртса жақсы деген результаттар көрсеміз. Жауынгерлер келер жылда қатысуға ниетті. Межелі міндет алдыңғы саптан жеңімпаздар мінберінен көріну. Сондықтан ұзақ мерзімді қарбалас жаттығудан соң аз ғана тыныстап қайта даярлыққа кірісті. Тағы бір маңызды жаңалықтардың бірі қорғаныс саласы жас мамандармен толықты. Еліміздегі және алыс жақын шетелдердің жоғары әскери оқу орындарын тәмамдаған лейтенант шенді ұландар әскер қатарында сап түзеді. Олар қызметке кіріспес бұрын арнайы жиын өткізіліп, барша әскерилер дайындықтан өтті. Қиындығы мен машақаты қатар өрбіген қорғаныстың қырсыры егжей-тегжейлі түсіндірілді. Қару-жарақты игеру ісі пысықталып, теориялық ілім жетілдірілді. Жас мамандарды сыртынан бақылаған біз оңай болмағанына көз жеткіздік. Оқу орындағы өткізіп отқан жүргізу сабағынан дайындығымыз, ол өзіміздің қарулы күштер қатарына келіп отқан жас офицерлердің өздерінің оқу орындағы алған біліктіліктерін ары қарай жетілдіру, қатарымызға қосу, ары қарай біліктіліктерін дамыту, білмеген тәжірибелерін ары қарай дамыту біздің басты мақсатымыз болып табылады. Оқу жаттығу полигонындағы беріп отқан әдістемелік тәжірибелері олардың ары қарай өздерінің қызметтік өсуіне, өзінің қызметтік жолына үлкен тәжірибе болады деп ойлаймын. Нақты түрде лейтенанттан жиында оқу, 5-ші оқу жаттығу жүргізу алаңында жүргізу сабағы өткізілді. Қазіргі таңда жүргізу нәтижелері лейтенанттың араларында өте жақсы. Болашақта да жас офицерлердің жүргізу сабақтары көрсеткен нәтижелері өте жақсы. Осындай жиынды көп өткізіп тұрып, және де практикалық жүргізу сабақтары көп тәжірибеленіп тұру керек. 60 жаңадан шен алған лейтенанттар бас қосуы 10 күнге созылды. Одан соң олар оңтүстік өңір қолбасшылығының құрамындағы әскери бөлімдерге бөлінді. Арасында әр алуан әскертектерінің мамандары бар. Мәселен, мотатқыштар, танкілік инженерлік, десанттық шабуылдаушы, арнайы бағыттағы әскер, байланыс артиллерия, техникалық қамсыздандыру, автоматты басқару жүйесі, мемлекеттік құпияларды қорғау және де
бір дирижер маманы бар. Жалпы мұндай жиынды өткізу әскер саласында ертеден келе жатқан игі дәстүр. Өткізудегі басты міндет енді ғана қызметке кіріскелі тұрғандарға әскери қызметтің қыр-сырымен таныстырып, өзге де тұстарын сондай-ақ артықшылықтарын бойларына сіңіру. Кез келген бастаманың іргетасын беріп қаласаң, нәтижесі жаман болмайтыны анық. Дәл осы ұстаным әскерде қатаң қағидаға айналған. Оқу-жаттығу барысында тактикалық және қарумен ату қысқа бейінді пәндер оқытылып, лейтенант міндетіне кіретін барша қызмет түрлері жан-жақты көкейге түйілді. Келер күнгі даярлық Айшабибі полигонда өтті. Онда арнайы алғашқы әдістемелік сабақтар өтті. Ол ұрыс даласында жаттығуларды ұйымдастыру, тактикалық дайындыққа байланысты өткізу үйретілді. Институтты бітіріп болған соң оңтүстік әскерлеріне 81067 штабтық батальонына команда штабтық машина бар және арнайы техника взвод командирі болып тағайындалдым. Институтта алған білімімді осы оңтүстік өңірлік қолбасшылығы жасап жоспарлап жатқан жиынында жас офицерлер өздерінің алған теориялық білімдерін практика жүзінде осы Айшабибі полигонында көрсетуде. Біздің ойымызша жас офицерлерге осындай жиын өте қажет. Жас офицерлер өзінің бастапқы баратын лауазымына жақсы дайындықпен барады деген ойдамыз. Өйткені осы 10 күндік бізге көптеген өзімізді білетін нәрселерімізді әрі қарай дұрыстап танып білуге, терең білуге үлкен әсерін тигізді деп ойлаймыз. Сонымен қатар жаттығу даласында лейтенанттар құрлық машиналар, танк, жүк көліктерін айдаудан емтихан тапсырып, күндізгі және түнгі жағдайда арнайы мақсаттағы қару түрлерін атып, мергендіктерін сыналды. Моральді-психологиялық ахуалы, физикалық дайындығы бақылау мақсатында психологиялық тест және спорттық норматив тапсырды. Мамандар мұны лейтенанттардың деңгейін анықтау мақсатында ұйымдастырып отыр. Соған сай жүктеме де бөлінетін болады. Олардың мүмкіндіктері сараланып, алдағы уақытта қандай бағытта жұмыс істеу керектігі зерделенді. Оқудан кейін оңтүстік өңірлік қолбасшылығына 01731 әскери бөліміне келіп түстім. Осы лейтенанттар жиынында біз Айшабибі полигонында институт алған теориялық білімімізді практика жүзінде көрсетіп жатырмыз. Біз өзіміздің білімімізді көрсетіп және одан әрі шыңдап жатырмыз. Лейтенанттар жиынында атыс дайындығы, дене дайындығы және көлік жүргізу сабақтарынан өз білімімізді көрсетіп жатырмыз және осыдан әрі де басқа сабақтардан жақсы және өте жақсы деген бағаға тапсыратынымызға сеніміміз. Күнделікті басқару тетіктері де қаперге алынды, оны да қызметке кіріскелі тұрған сардарларға үйретілді. Мұның ішіне лауазымды тұлғалармен қарым-қатынас, жауынгерлік қарым-қабілет, жауынгерлік дайындықты пысықтауды жоспарлау, ұйымдастыру, жауынгерлермен өткізу және де өзге де мәселелер бар. Я мечтал стать военным, и поэтому поступил в республиканскую школу Жас-Улан имени генерала армии Сағдата Қожахметовича Нұрмағамбетова. Бала кездегі арманым әскери адам болу еді. Арманымның жетегінде жүріп, Сағдат Нұрмағамбетов атындағы ұлттық Жас-Улан мектебін жақсы деген бағамен аяқтап, Құрлық әскери академиясына түстім. Оқуды бітірген соң мені өңірлік әскери қолбасшылық бөліміне жіберілдім. Қазір біз Айшабибі ұрыс алаңындамыз. Жас лейтенанттарды қабылдаудамыз. Біз онда үлкен тәжірибе жинау үстіндеміз. Барша қиындықтармен күрделі тапсырмаларға қарамастан өздерінің білігін дәлелдей алды. Қорытындылай келе оңтүстік өңірлік қолбасшылық жас кадрлардың дайындығы жоғары деңгейде деген байламға келді. Демек жоғары оқу орындарында жақсы оқытылған, мықты офицерлік құрам мен толыққанды қолбасшылықтың кадрлық базасы да күшті болмақ. Бұл өз кезегінде қуатты армия мен ел дамуына септігін орасан тигізбек. Оңтүстік өңірлік қолбасшылығының бұйрығына сәйкес біз жас лейтенанттармен жиын өткізіп жатырмыз. Жиын Тараз гарнизонында өтіп жатыр. Жиынның өтетін күні 10 күн. 10 күн ішінде жас сарбаздармен, жас сарбаз лейтенанттармен әскери лауазымдарын қалай қабылдау керек және де әскери бөлімдерге барған кезде жас сарбаздар бар, солармен қалай жұмыс жүргізу керек, қалай өздерінің лауазымдарын атқару керек. Елдің мызғымастығы мемлекеттік шекараның беріктігімен тығыз байланысты. Біздің елде де егемендік алған жылдары ең алғаш атқарған ауқымды жұмыстардың бірегейі ол мемлекет шекарасын шегендеп, іргемізді мызғымаста етіп бекіту болды. Тамыз айының соңы осынау ауқымды аумақтың сенімді күзетінде тұрған шекарашылардың кәсіби мерекесі болса, биыл аса жауапты қызметтің құрылғанына 26 жыл.
Сан жылдар бойы білектің күшімен, ағнайзаның ұшымен қорғалып, 15 мың шақырымға созылған шекараның біздің өңірге тиесілі бөлігі 500 шақырымға тең. Облыста Жуалы, Жамбыл, Меркі және Қордай аудандары көршілес Қырғыз елмен шектессе, оны күзету міндеті Тараз шекара отрядына жүктелген. Сондықтан ел қорғандары артылған жауапкершілік жүгін терең сезініп, өз міндеттерін мінсіз атқару жолында аянбай тер төгуде. Мәселен, тек өткен жылдың өзінде 2245 шекараны бұзу фактісі тіркелсе, 2,5 тонна есірткі заты тәркіленіп, 207 ірі қара малын алып өтпек болғандардың жолы кесілген. Шекара бұзу деректерінің 50-ге жуық дерегі тәркіленді. Соның ішінде 8 дерек нашақорлық заттардың алдын алу болды. Оның нәтижесі бойынша 1 дерек героин, ауыр есірткі заты болды, оны жаңа 5 килограммға жуық. Соның ішінде жаңағы марихуана, ол 10 килограммға жуық тәркіленді. Қазіргі таңда Тараз шекара жасағында 600-ден астам сарбаз азаматтық борышын өтеу үстінде. Ел шебінің қауіпсіздігін қалтқысыз қору үшін материалдық техника толығып, қорғаныс өнеркәсібі жақсара түсуде. Сәйкесінше, шекарашы болам деушілердің қатары көбейген. Кәсіби мереке қарсаңында 20-да 35 әскери бөлімі 12 жас лейтенантпен толықты. Олар алыс жақын шетелдер мен еліміздегі әскери академия түлектері. Оқуды үздік тәмамдап, отан қорғанына айналуға сақадай сай. Құрлық әскерлерінің әскери институтының түлегімін, ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметін таңдаған себебін, шекарамыздың нық және табандылықпен күзетіп, және де шекара қызметін алдыға жетелуге, және болашақта әскери қызметті жоғары дәрежеге көтеруге үлесімді қосамын. Көршілес мемлекеттермен бейбіт аспан астында достық қатынаста ғана болу біздің елдің өмір сүру салтына айналса, басты күшіміз бірлікте. Десе де ұшқан құстың қанаты шапқан тұлпар тұяғы талатын, ұлан ғайыр атырап шебін шекарашылар жеті қорып, кірпік қақпай күзетуде. Сондықтан да олар қандай болсын құрметке лайықты. Республика бойынша соңғы жылдары Тараз шекара отряды үздіктер қатарында көш бастап тұр. Бұл әрине темірдей тәртіппен отанға деген сүйіспеншіліктің нәтижелі жемісі. Армия қатарында жүрген барша қайсар ұлдарға ерік жігер, абырой тілейміз. Көріскенше күн жақсы, бауырымыз бүтін, еліміз аман, армиямыз айбынды бола берсін.